15 -16, 16 мамыр аралығында барлық өңірлерде өрт 2024 республикалық командалық Штапты оқу жаттығу өткізілуде бұл іс шара табиғи өрттер туындаған кездегі ұсқимылдарға қимылдарға басқару органдарының азаматтық қорғаудың аумақтық кіші жүйенісінің күштері мен құралдарының дайындық деңгейін арттыру мақсатында жыл сайын ұйымдастылып келеді еліміздің барлық аймағында ұйымдастырылған шараны батыс өңір жайық өзені бойы мен романтика бау бақша бірлестігі маңында өткізді атаулы жиынға облыс әкімі қатысып техникалардың дайындығын жетін назар қалды. биылғы жылы да осы жеті төтенше жағдайлар департаменті тағы да жеті мынау өрт сөндіру машиналарын алып кел келіп жатыр сонымен қатар орман шаруашылығына тағы да отыз үш техника алғымыз келіп жатыр яғни трактор он гектар алаңда бұталар мен орманның жанып жатқаны анықталды сондай ақ өрттің таралуының неғұрлым қауіпті бағыты мәлім болып төтеншеліктердің жұмыс дайындығын көруге мүмкіндік берді в рамках оқу жаттығуды өткізуге барлығы 142 қырық екі бірдік техника және 706 адам жұмылдырылды жаттығу шеңберінде азаматтық қорғау жүйесі мен басқа да қоса берілген күштердің өрттерді сөндіру кезіндегі өзара іс қимылдары пысықталып оны бағалауға да мүмкіндік береді өртті сөндіру кезінде басшылықтың сауаттылығы мен жеке құрамның үйлесімді іс қимылдарының арқасында тілсіз жаудың жақын орналасқан бау бақша бірлестігі мен орман алқабына таралуына жол берілмеді жайық өзенінің екі жағалауындағы жалынның жалпы ауданы жиырма гектарды құрады тұтастай өрт 2024 командалық штаб жаттығуы кезінде барлық бөлімше алға қойылған міндеттерді сапалы атқарды аружан Султанова, эльмира рахмешева аймұрат жағыппар олег писаренко тдк 42 екі телеарнасы